Бүгін бір бастасаң тоқтай алмайтын, дәмі аузынан кетпейтін шоколадты пирогтың рецептісімен бөлісетін боламын. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар, видеоны сонда дейін көріңіздер. Ал ендеше бастайық. Алдымен 3 жұмыртқамызды, оның үстіне қантымызды салып, жақсылап миксерлейміз. Қантымыз жақсылап еріп, жұмыртқалы массамыз 2 есе ұлғаюы керек. Үстіне майымызды, сары майымызды, одан кейін сүтімізді құйып, біртіндеп араластырамыз, шайқаймыз миксермен. Одан кейін какаомызды саламыз. Мен Несквик ұнтағын қолдандым. Бөлек ұнымызды, содамызды, қопсыз құрышымызды салып, жақсылап араластырып, үстіне саламыз. Барлығын бір тістен салып тастамай, 2-3 бөлікке бөліп салып, венчиктің көмегімен, немесе лопатканың көмегімен араластырамыз. Артық ұнтақ қалмау үшін венчиктің көмегімен жақсылап араластырамыз. Міне осындай сұйықтау массада шығады. Енді форманы шығарамыз. Мен осындай кольцоны қолдандым. Оның астын осылай фольгамен жақсылап біртіндеп жауып алдым. Сіздер обычный формамен де қолдансаңыздар болады. Форманы 26 сантиметрге қойып алдым. Енді формамызға тестамызды құйып, алдын ала қызып тұрған пеште 160-180 градус арасында 30-40 минутта пісіріп аламыз. Енді үстіне құятын ганашымызды дайындаймыз. Ол үшін сүт, сары май, шоколадымызды салып, жақсылап араластырып дайындап аламыз. Қыздар, рецепті видеоның описаниесіне жазып қоямын. Міндетті түрде оқып, сол мөлшермен жасасаңыздар өте дәмді шығады. Піскен-піспегенін шпажканың арқасында көруге болады. Егер де шпажкаңыз сухой, яғни құрғақ болатын болса, ол піскен деген сөз. Ал егер де влажный болатын болса, шпажкаңыз, онда тағы да кішкене тұру қажет деген сөз. Қыздар, пирогты жақсылап суытып аламыз, одан кейін барып ганашымызды үстіне құйып шығатын боламыз. Ганашты құйғаннан кейін кішкене пирогтарыңызды алып қойсаңыздар, ганаш сініп, пирогтарыңыз өте сочный болып шығады. Қыздар, айтпақшы, ганашты құйып жатқан кезде пирогтарыңызды үлкендеу тарелкаға салыңыздар, сол кезде ганаштарыңыз столдың үстіне ағып кетпейді. Міне осындай өте жоғары көтерілген, өте дәмді шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видео ұнаса лайк басып, пікір қалдырып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Ас болсын.